Кешер құрметті көрермен қауым, 24 кезет телеарнасының тікелей эфирінде Prime Time, студияда Арман Балтабайұлы. Арна тілшілері әзірлеген бүгінгі күннің басты жаңалықтарын назарларыңызға ұсынамыз. Сонымен бүгінгі көретіндеріңіз. Елге ағылған саяхатшылардың саны артып келеді. Мәселен, жарты жылда 3,5 миллион шетелдік қазақ жеріне табан тіреген. Ал қазақстандықтар саяхаттайтын топ 5 ел қайсы? 81 елмен орнатқан визасыз режим нәтижелі ме? Маңғыстауда Каспий теңізі жағалауынан 150-ден астам өлі ит балық табылды. Сараптама алынды. Болжам қандай? Хамас пен Хезболла Газада қатысты тоқтату мәселесінде күш біріктіреді. Мақсат Израиль мен анклавтағы қақтығысты бейбіт жолмен реттеу. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев Моңғолия Республикасына 2 күндік мемлекеттік сапармен барды деп хабарлайды Ақорданың баспасөз қызметі. Қазақ лидері Моңғолия басшысы Ухнаагийн Хурэлсухтың шақыруымен келіп отыр. Улан-Батыр әуежайында еліміздің делегациясын Моңғолияның сыртқы істер министрі күтіп алды. Қазақстан президенті мен делегациясының құрметіне салтанат қарауылы сап түзеді. Қазақстан мен Моңғолия арасында тікелей шегара болмағанымен мәдени тарихи байланыстар тереңнен тамыр тартады. Мұны қос елдің қайраткерлері де қуаттайды. Қазақ халқы сияқты моңғол жұрты да көшпелі өркениеттің мұрасын берік сақтаған ел. Улан-Батырдан Берік Дүйсенбай баяндасын. Айта кету керек, бұл 2008 жылдан бері мемлекет басшысы деңгейінде Моңғолияға жасалған екінші сапар. Қасым-Жомарт Тоқаев Моңғолия президентінің шақыруымен келді. Оған ресми Улан-Батыр тарабы мүдделі. Для бизнеса Монголии очень стратегически важно. Монголия бизнес үшін Қазақстан мен арадағы байланысты жандандыру стратегиялық маңызды міндет. Біз Қытай мен Ресеймен шектесеміз. Одан кейін географиялық тұрғыдан ең жақын мемлекет Қазақстан. Тарихи мәдени жақындығымыз өз алдында. Соңғы 15 жылда екі ел кәсіпкерлерінің белсенділігі төмендей бастағанын сезіледі, бірақ Қазақ елмен бизнес байланысты қайта қарап, ықпалдастықты жаңа деңгейге шығаратын уақыт келді деп есептейміз. Енді Моңғолия елі, мұндағы жұрттың тыныс тіршілігі туралы аз кем айтсақ. Моңғол мемлекетінің астанасы Улан-Батырда кешегі мен бүгінгі күн тоғысқан 1,5 миллион тұрғыны бар шаһарда заманауи мегаполистің тіршілігі қайнағанымен, қала шетінде көшпелі тұрмыста сақталған. Мұнда кейбір отбасылар жыл 12 ай киіз үйлерде тұра береді. Қош келдіңіздер. Біздің Моңғолдың салтында сырттан келген адамды үйге шақыру шарт. Үйге кіріңіздер. 55 жастағы Баярма ханым Өвірхангай Баянгол өлкесінің тумасы. Соңғы 20 жылда отбасымен ел астанасында тұрады. Бірақ тұрағы осы киіз үй. Киіз үйде қысы жазы тұрамыз, қала іргемізде, жазда салқын, қыста жылы. Пешіміз көмірмен жанат, тоқта келіп тұр. Тас үйден көрі осы жайлы бізге, таудың етегі. Қазір кішкене аяғым бастырмай жүр. Бұрын жанымыздағы жотаның басына түсіп шығатынымын. Жермесен эхат деп аталады ол төбе. Жүкті ана деген мағына береді. Бұл жерге туристер көп келеді. Біз сияқты бірнеше түтін бар осында. Жалпы Улан-Батырда киіз үйде тұра беру қалыпты дүние. Баярма ханым қазақ халқыда көшпенділердің ұрпағы екенін аздап біледі екен. Улан-Батыр көшесінде тұрғындардан Қазақстан жайлы не білетіндіктерін сұрадық. Қазақстан туралы аз кем білемін. Жаңа астана салдық қателеспесем. Өте әдемі. Жаңа қала деп естідім. Мен Қазақстанның табиғаты өте әсем, адамдар кеңпейіл, бізге ұқсайды деп естідім. Жалпы бір рет болсын барсам деген ниетім бар. Жақсы келдіңіздер ме? Қош келдіңіздер. Қазақстан да Шыңғыс ханды қатты құрметтейді деп естігем. Қателеспесем, Жошы хан сіздердің жерлеріңізде жерленген. Жошы хан тарихи романның авторы, еліміздегі белгілі жазушы Ұларбек Дәлей. Моңғол халқы дәл қазақ сияқты, киіз туырлықты көшпелі жұрт болғандықтан, екі елдің жақындасуына тарихи себеп алғышарт болуы тиіс деп санайды. Біздің ортамызды дін және дінге байланысты қалыптасқан кейбір салт-санаалар ғана бөліп тұрғанымен, біздің тегіміз, тамырымыз, мінезіміз, ұлттық болмысымыз көп жағынан ұқсаспыз. Моңғолиямен Қазақстан енді мынау бергі тарихты екіге бөлінгені болмаса, арғы қағанаттар кезінен қай бір тарихты қарасаңыз да кешегі Шыңғыс хан ғана емес, одан ары біртұтас ел болып келдік. Моңғолия елінің парламентінде екі шақырылымда депутат болған қандасымыз Баянөлгейден шыққан бизнесмен Мұрат Дәкей Моңғолияның азаматы ретінде осы пікірді құптайды.
Bizden yani buna Orkun'un arayı, buna Kültögen Belge Khandar'ın tırı tarihi dur. Al Kazakstan'da jenage, joşu memleket durgandağı, joşu ulus deyip aytat, joşu sükezindegi bugünge deyin zirat saktalı. Sonunda kanday bir kış, bu kışbelerden özünün saktap durgan bir kuatı olgandığı mildet. Sonundan bizden buna ülken memleketlik aradağı katnastı öte jaksartuğumuz gerek. Tarihte bari Moğul deyip aytılıp bilgen olmasa, bugünge Kazak'tan taypaları birge boldı. Yeni buna kelip jatkan oşolgu, sizden arğaray köp nerse jalgasat. Екі ел арасындағы дипломатиялық байланыс 1992 жылы орнады. 30 жылдан аса уақытта 60-тан астам екі жақты келісімдер мен құжаттарға қол қойылған. Екі ел арасындағы сауда-саттық 2023 жылы 133 миллион долларды құраса, биыл жыл басынан бері 6 айдағы алыс-беріс 84 миллион долларға жетіп отыр. Пәтерлер мен тұрғын жайларға экологиялық таза жылыту қондырғыларын қойып жүрген Қазақстан азаматы Айбол Гүнзубек Моңғолиядағы кәсібін былтыр бастаған. Жаңа технология көмір пештерінсіз тоқтан қуат алатын арнайы қондырғы арқылы суды жылытады. Үй-жайдың ішіне жылу береді. Әкеліп жатқан продукциямыз халықтың жағдайына байланысты өте қол тиімді бағаға қазір шығарып жатырмыз. Қазіргі жағдайда 5000 семья Моңғол семьясына жылулық, жылы суды кіргізіп жатырмыз. Ол кісілер бұрын болғанда көмірмен ыстық су жылтатын, көмірмен жылулық алатын. Қазіргі жағдайда біздің продукциямен істегенде жалпы қиыншылық мәселелерін нақтылы шештік. Қазақстан болады ИГОВ деп бар. Осы жерде болғанда И Моңғолия деп бар. О екеу бірге опыттары ауыстырғанда жақсы болады деп мен көремін. Қасым Жомарт Тоқаев екі күндік сапармен келгенін айта кетейін. Күн тәртібінде осы елдің басшысы Охнаген Хурылсықпен екі жақты және кеңейтілген құрамда келіссөздер жүргізіледі деп күтілуде. Оннан астам маңызды құжатқа қол қойылу мүмкін деген болжам бар. Берік Дүйсенбай, Айдос Меделбеков, Дилмұрат Сейдіханов. Президент Телерадио кешенінің көмегімен Улан-Батыр, Моңғолиядан. Ал мемлекетке қайтарылған активтер есебінен Алматыда заманауи мәдениет орталығы салынады. Бұл туралы бас прокуратураның активтерді қайтару жөніндегі комитет хабарлады. Ғимараттың шаршы метрін 3000-нен асыру көзделген, онда арнайы залдар мен әмбебап көрме алаңдары, білім беру мен демалыс орындары қарастырылады. Сондай қайтарылған активтер есебінен Шымкентте мұқтаж отбасыларды одан әрі қамтамасыз ету үшін көпқабатты тұрғын үй құрылысы басталады. Жалпы 12 миллиард теңгеге осындай әлеуметтік жобаларды іске асыру жоспарланып отыр. Бұған дейін мемлекет басшысы мемлекетке қайтарылған қаражаттар әлеуметтік мәдени нысандарды салуға жұмсалуға жеттігін айтқан еді. Шымкентте қала көшелерін жарықтандыруға бөлінген 6 миллиардтан астам қаражат тиімсіз жұмсалған анықталды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдерінің талдау қорытындысына сәйкес, мемлекеттік сатып алу конкурстарында бәсекелестік заңнаманы өрескел бұзылып, тауар бағасы бірнеше есе қымбаттатылған. Ол үшін тапсырыс берушілер тарапынан конкурстық рәсімге негізсіз шарттар енгізілген. Яғни бағаналар мен жарық шамдары шамдарды жеткізуші мекемелерден өндірістік базаның болуы талап етіліп, кіші кәсіпкерлік субъектілерінің тендерге қатысу құқығы шектелген. Сәйкесінше кейбір кәсіпкерлер нарықта үстемдік құрғаны белгілі болды. Осыған байланысты 5 ауданның әкімдігіне мемлекеттік сатып алу шарттарының күшін жоюға нұсқау беріліп, бюджетке 2,5 миллиард теңге кері қайтарылды. Это же конкурсная процедура. Бұл конкурсқа ондаған компания қатысады. Сәйкесінше бәсекелестік алаң қалыптасып, баға төмендеу керек. Бірақ осындай шектеулер кейбір кәсіпкерлерге кедергісін келтіріп, конкурсқа қатысудан шеттетіліп қалады. Сондықтан нарықта 1-2 компания ғана үстемдік құрған. Мемлекеттік сатып алу жүйесін цифрландыру қаншалықты тиімді? Ол негізінен қай бағыттарды қамтиды? Осы және өзге де сұрақтардың төңірегінде студия қонағы электрондық қаржы орталығы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Диас Крамшаевпен әңгімелессек. Диас мырза, студиямызға қош келдіңіз. Кеш жарық, Арман мырза. Иә, сонымен алғашқы сұрақ, мына бірыңғай сатып алу платформасы туралы президент тапсырмасы бар екені белгілі. Иә, қазіргі таңда қалай жүзеге асырылып жатыр осы платформа? Қазіргі таңда мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бірыңғай сатып алу платформасы жасалуда. Осы күн бүгінгі күнге 10-нан астам сатып алу платформасы бар. Оның ішінде 3 үлкен платформа бар. Ол Госзакуп, Самұрық-Қазына платформасы және Митворк. Осы жұмысты атқару бағытында біз бірыңғай
авторизациялану жүйесін енгіздік. Ол нені айтады? Мысалы, егер сіз Гозаку порталында авторизация жасалсаңыз, логин пароліңізді енгізіп, сіз жаңағы аталып кеткен басқа да екі платформаға өтіп кете аласыз. Ол жақта қайтадан авторизациялау қажет емес. Сол жұмыстарды жүргізудеміз, және бұл жұмыстың негізгі бағыты пайдаланушыларға, қолданушыларға жұмыстарын оңайлату, және коррупция мәселелерін азайту. Яғни осыған дейін мемлекеттік сатып алуға ниет білдірген кәсіпкер бірнеше жаңағы жүйені қолданатын болса, енді бір ғана платформа арқылы тіркеліп, сол платформа арқылы жұмыс істей береді. Бұл әрине өздерінің жұмысын жеңілдетеді. Иә, ол бір терезе қағидасы арқылы жұмыс жасалына береді әр қарай. Жақсы, енді осы сіздердің платформаларыңызды қолданып келе жатқан кәсіпкерлердің саны қанша, жалпы статистикаға тоқталып өтсеңіз? Бүгінгі күні Гозаку порталында 117 мыңнан астам қолданушы тіркелген. 24 мың мемлекеттік орган жұмыс істейді. Және де осы жылға айта кетсек, 3,5 триллионнан астам шартқа қол қойылған. Мемлекеттік органдар мен портал қолданушылар арасында. Ал былтырғы жылға ол сан 1 миллионнан асады. Жақсы, мына Диас Мырза, бір сұрақ. Осы сіздердің жаңағы жасап жатқан жаңа платформаларыңыз. Негізінен түсінгенім бойынша қазір жетілдіріліп жатыр, иә? Бұл жаңадан ен ғана іске асып жатқан жүйе. Қазір қолданыста бар, бірақ соған қарамастан әлі де жетілдіресіздер, солай ма? Иә, әрине. Бүгінгі күні жаңа айтып кеткен жұмыстар атқарылып қойды, және осы жылдың соңына дейін біз тағы да дамыту жұмыстарын жүргіземіз, және осы үш порталды бір терезе қағидасы арқылы жұмыс істететін боламыз, және статистиканы жаңағы талдау жұмыстары сол порталда болады. Осы сіздердің жүйені қолдану арқылы кәсіпкер өзінің уақытын ғана емес, қаржысын да үнемдей ала ма? Қаржысын да үнемдей алады, өйткені электронды түрде жаңағы сатып алуға қатысқан кезде ол тек өзінің компьютер арқылы жаңағы ұсыныстарын береді, ал бұрындары ол почта арқылы қағаздарын жіберетін тұғын, сондай шығындар болады тұғын. Қазіргі кезде ол қағаздар жоқ. Керек емес, иә? Жақсы, мына қаржы саласын цифрландыру бойынша болашақта тағы да қандай жобаларыңыз бар? Болашақта емес, қазіргі кезде атқарылып жатқан жұмыстар бар. Бірнеше үлкен ақпараттық жүйелер бар. Мемлекеттік жобалау ақпараттық жүйесі, жаңағы айтып кеткен сатып алу жүйесі, мемлекеттік сатып алу жүйесі, Е-Минфин үлкен ақпараттық жүйе бар. Және де мемлекеттік кірістер комитетінің үлкен жүйелер бар ақпараттық. Сол жүйелердің барлығын біз қазіргі таңда сүйемелдеп және дамыту жұмыстарын жүргізудеміз. Мына мемлекеттік жобалау туралы? Мемлекеттік жобалау ол барлық мемлекеттік органдар жыл сайын өз жұмыстарына қаржы бөлінеді барлық жобалар дамыту үшін. Сол жыл сайын олар осы ақпараттық жүйеде келесі жылдардың бюджетін көрсетеді. Маған, мысалы, мына жүйеге осынша ақша керек дегендей. Сол жұмыстардың бәрі қазір цифрландыруда. Және тағы да бір-екі жаңа жобамыз бар. Осы жүйелер арқылы біз келешекте қай жобаға қанша қаражат бөлінген, біз төленген уақытына дейін, кезіне дейін барлығын мониторинг жүргізіп, талдау жасайтындай жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Енді қазір өте біздің өмірімізге етене еніп жатқан тағы да бір жаңашылдық бұл жасанды интеллект дейміз ғой. Осы өздеріңіздің жобаларыңызға жасанды интеллект қолданасыздар ма? Әрине. Біз қазіргі кезде бұл жасанды интеллект жүйесін енгізу
енгізу мәселесін қарастырып жатырмыз. Және оның қазір қолданатын бағыттары өте көп. Жаңа айтып кеткенде сатып алу жүйесінде біз оны қазіргі кезде қарастырудамыз. Және бірыңғай контакт центр енгізудеміз. Сол жерде де біз бұл жасанды интеллектті қолданбақшымыз. Және де қазіргі кезде тесттік режимде біз бұл жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Келесі жылы қолданушыларға көрсетін. Иә, енді әрине цифрландыру бәрі жақсы ғой, бірақ ең мында туындайтын маңызды мәселе басты сұрақ қауіпсіздік мәселесі. Ертең шетелде отырған бір жаңағы біздің душмандарымыз дейік шенді. Өзінің бір зиянды әрекеттерін іске асыра ала ма? Іске асыру қазіргі кезде қиын болады. Неге? Өйткені цифрландыру министрлігімен бірігіп ақпараттық қауіпсіздік комитетімен бірлесіп біз жұмыстар жасаймыз. Және олар біздің жұмыстарды қадағалап, егер бір сұрақтар туындайтын болса, олар бізге айтады оны. Және біз ол мәселелерді жауып, жұмыстарымызды атқарып жатырмыз. Және біздің барлық ақпараттық жүйелер жабық контурда орналасқан. Сондықтан ол сырттан, интернеттен бізге кіру оңай емес. Жақсы, Дияс Мырза, студиямызға келіп, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Аман болыңыз, біз рұқсат болса хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Ақмола облысында 588 өңір тұрғыны мен кәсіпкердің құқығы қорғалды. Мемлекеттік қызмет істері департаментіне субсидия бойынша және тиісті жер телімін ала алмау тұрғын үйлерді жекешелендіруге қатысты бірқатар шағым түскен. Құзырлы орган өкілдері азаматтардың уәжін тыңдап растады. Нәтижесінде 4 шаруаға 110 миллион теңгеден астам субсидия төленді. Ал 47 азаматқа қажетті жер телімі берілді. Осы ретте 38 әкімшілік іс қозғалып, 35 лауазым иесі тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Мемлекеттік көрсетілетін қызметтер саласындағы заңнаманың ең үлкен жаңашылдықтарының бірі, ол шағымды күтпей-ақ жаңағы қашықтықтан бақылау жүргізу арқылы қызмет алушылардың құқықтарын қамтамасыз ету. Мысалға, ондай қызмет нәтижесінде сондай бақылау түрінің арқасында 517 қызмет алушының құқықтары қорғалғаннан кейін, ол жаңа көбінесе жер қатынастары саласында. Экс-министр Қуандық Бишімбаевтың жазасын жеңілдетуді ұсынып, оның анасымен кездескен Людмила Грачева 10 жылға сотталды. Ол 100 миллион теңге пара сұраған. Қылмыстық іске қатысты Астанада өткен сот отырысында осындай үкім шықты. Алқабилер соты әйелді аса ірі көлемдегі алаяқтық және ірі көлемде пара беру, арандату баптары бойынша кінәлі деп таныды. Соңғы сөзінде сотталушы кінәсін мойындамады және алқабилерден өзін ақтауды сұрады. Бірақ сот Людмила Грачеваны 10 жылға бас бостандығынан айырды. Жылу беру маусымындағы олқылықтар үшін Саран қаласының әкімі Еркін Баулықов пен Қарағанды облысының энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасының басшысы Тілектес Досаев қатаң сөгіс алды. Сондай-ақ облыс әкімінің бірінші орынбасары Азамат Тайжановқа ескерту берілді. Қазір Саран қаласында жағдай тұрақталған, аулалардағы желілік қазандықтар штаттық режимде жұмыс істеп тұр. Отын қоры жеткілікті, еске салайық, Саран қаласында құрылысы 13 жылға созылған жаңа жылыту орталығы биыл пайдалануға берілген еді. Ол қаладағы 168 көпқабатты үймен әлеуметтік нысандарды жылумен қамтамасыз етуі тиіс болатын. Алайда жылу беру маусымы басталмай жатып, орталық қазандық істен шықты. Осыған байланысты үйлер уақытша ескі желілі қазандықтарға қайта қосылған болатын. Саран қаласының әкімі мен энергетика басқармасының басшысына қатаң сөгіс түрінде тәртіп жаза берілсін. Ал енді мен бірінші орынбасарыма бақылауды күшейтпеген үшін ескерту түрінде тәртіп жаза беріледі. Құрметті әріптестер, қыс мезгілінде сапалы жылумен қамтамасыз ету міндеті біз үшін басым және басым жұмыс екенін тағы да еске салғым келеді. Сондықтан әкімдер бұл бағытта тұрақты жұмыс жүргізуі тиіс.
Алатырауда ойын-сауық орталығындағы өртке қатысты сотқа дейінгі тергеу тексеру басталды. Алдын ала болжам бойынша өрт тоқ желісінің қысқа тұйықталуынан болған. Нақты себебін анықтау үшін қазір облыстық төтенше жағдайлар департаментінің мамандары тексеріс жүргізіп жатыр. Ойын-сауық орталығында 94 кәсіпкерлік нысан бар. Жауаптылардың сөзінше, қызыл жалын орталықтың екінші қабатында орналасқан балалар дүкенінен ғана шарпыған. Қалған сауда нүктелері өртенбеген. Қызыл жалынның нақты аумағы 688 шаршы метр. Әзірге кешен жұмысы тоқтап тұр. Айта кетейік, ойын-сауық орталығына өрт қауіпсіздігіне қатысты тексеру жұмыстары соңғы рет 2019 жылы жүргізілген. 2019 жылы жүргізілген соңғы тексеріс. Тамыз айында жүргізілген. Сонымен қатар мына қазіргі уақытта мораторий жарияланды ғой, мына кәсіпкерлік субъектісінің бәріне. Соған сәйкес тексерістер қысқартылған, тексеріс жүргізілмеген. Үгіт-насихат жұмыстары жүргізіліп жатыр. Биыл қауіпсіз сауда акциясы бойынша министр тапсырмасымен біздер үгіт-насихат жұмыстарын, түсіндіру жұмыстарын, опрос мына толықтай Все арендаторы, в том числе и бутики, и островки. Орталықты қалыпқа келтіру жұмыстары аяқталғанша кәсіпкерлер орнақ төлеуден босатылады. Өрттің нақты себебі анықталғаннан кейін қосымша көмек жайын ойластырамыз. Әзірге нақты ештен айта алмаймын. Біз кәсіпкерлерге өрт қауіпсіздігі туралы үнемі ескерту жұмыстарын жүргізіп отырамыз. Кәсіпкерлермен сауда орталығы сақтандырылған. Дегенмен өтемақы төлеу мәселесі құзырлы органдардың шешіміне байланысты. Елде соңғы 9 айда 8 мыңға жуық өрт оқиғасы тіркелді, оның 351-і сауда орындарында болған. Дегенмен былтырғы сәйкес кезеңмен салыстырғанда көрсеткіш 5%-ға төмендеді. Өкінішке орай адам шығыны бар. Тосыннан қызыл жалын шарпуының негізгі себептерінің бірі азаматтардың бір уақытта бірнеше жоғары қуатты құрылғыларды қосуы. Сәйкесінше электр желісіне шамадан тыс жүк түседі. Сондай-ақ мұржаларды күйеден тазаламайды. Бұған қоса балалардың әрекетін бақыламай отпен ойнауына жол беріп жатады. Осы орайда мамандар тілсіз жаудан абай болуға және өрт қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауға шақырып отыр. Ал әлемде жыл сайын орман өртінен 12 мың адам ажал құшады. Ғалымдар осындай жан түршігерлік мәліметті жариялады. Ақшта тілсіз жау өршіп үлкен қауіп төндіріп тұр. Толығырақ алдағы топтамада. АКШ-тың Массачусетс штатының Милбери қаласының маңындағы орманнан өрт шықты. Табиғи апаттан қазірдің өзінде бір әйел адам көз жұмған. Тілсіз жау жаңа Англия аймағына да қауіп төндіріп тұр. Өрт сөндірушілерге құрғақ ауа мен екпінді жел кедергі жасауда. От 24 гектар аумақты жалмап үлгерген. Мамандар ормандағы өрт бұдан да қатты өршуі мүмкін деп ескертті. Әлемде ормандағы өрттің қаупі күшеймесе сейілмек емес. Британиялық The Guardian басылымы тілсіз жау жыл сайын 12 мың адамның өмірін қияды деп дабыл қақты. Бұған табиғат және климат өзгерісі ғылыми журналында жарияланған зерттеу себеп болған. Ғаламдық жылыну салдарынан орманда от жиі тұтанады дейді мамандар. 2003 пен 2019 жылдар аралығында өртенген жасыл желек аумағы 16%-ға көбейген. Бразилиялықтар ормандағы өртпен күресудің жолын қарастырып жатыр. Сан-Паулуда белсенді суретші 11 қабатты зәулім үйдің тұтас қабырғасына мурал салды. Ол ормандағы өрттен қалған күлді пайдаланған. Бұл муралды салуға ормандағы өрттен қалған күлдің қалдығы пайдаланылды. Қазір біздің елде тіпті бүкіл әлемде қоршаған ортаны құртуға қатысты ауыр қылмыстар жасалып жатыр. Муралдың биіктігі 30 метрден асады, ені 48 метр. Орманды өрттен сақтаңдар деп, алыстан ат ойлап тұрады. Ернат Рахметолла, 24 кезет. Израильдің әскери күштері Ливанның оңтүстік аймақтарын шабуылдауды тоқтатар емес. Өткен демалыс күндері еврей армиясының атқылауынан 21 адам қаза тапқан. 20-дан астам азамат жарақат алды. Бұл туралы Рейтер агенттігі хабарлады. Өз кезегінде Хезболла қозғалысы Израильдің Хайфа қаласының солтүстігінде орналасқан әскери кәсіпорынға зымыран ұшырғанын мәлімдеді. Ол тұрғын үйге түсіп бірнеше көлікке зақым келтірген. Палестиналық Хамас қозғалысы Газа секторындағы атысты тоқтату мәселесі бойынша ливандық Хезболламен күш біріктірмек. Ондағы мақсат Израильмен анклавтағы қақтығысты бейбіт жолмен реттеу. Бұл туралы Әл-Арабия телеарнасы Хамас қозғалысындағы дерек көзге сілтеме жасап хабарлады. Оның ақпары бойынша палестиналық қозғалыс атысты тоқтату туралы ішінара келісім емес, жан жақты мәмілеге келуге қол жеткізуге тырысады.
Buğan deyin Hezbollah qozğalısının Birken Ulttar Uyumu Kaupsizdik Kengesinin kararın orındauğa dayın ekene xabarlanğan bolatın. Ливияда құрғақшылықтың өршуіне байланысты жергілікті экологиялық топ Әл-Нигас орманында жаппай ағаш отырғызу науқанын бастады. Себебі кейінгі кезде елдегі жасыл желек айтарлықтай азайып қалған. Табиғат жанашырларының айтуынша, оған орманды заңсыз кесумен құрғақшылық себеп. Соның кесірінен біразы қурап қалған. Орман алқаптарын қалпына келтіру ісіне волонтерлерден бөлек оқушылар мен олардың ата-аналары да тартылған. Олардың көмегімен бүгінге дейін ондаған гектар жерге ағаш отырғызылыпты. Қытайда Трами тайфуны ойран салып жатыр. Көрші елдің оңтүстігінде бүтін бір қала мен аралдың халқы эвакуацияланды. 10 мыңдаған кеме жағаға шығарылды. Әуемен темір жол рейстері кейінге шегеріліп, жолдарда қозғалыс шектелді. Жойқын дауыл жолындағының бәрін жайып апарады. Трами биылдыққа Қытайда соққан 20-шы тайфун. Жойқын дауыл сағатына 120 шақырым жылдамдықпен соғып тұр. Теңіз дауылы Хайнань провинциясының тұрғындарының өміріне қауіп төндірді. Жергілікті билік Санша шаһарының халқын түгел эвакуациялады. Сонымен қатар Сиша аралының тұрғындары да қауіпсіз жаққа көшірілді. Жаппай көшіруге тура келді. Ең бастысы қауіпсіздік. Біздің аралда мұндай жағдайда жедел әрекет ету тәжірибесі қалыптасқан. Дауыл алдағы күндері күшейе түседі деген мәлімет бар. Тұрғындар мен балықшыларды мектеп жатақханаларға орналастырдық. Қауіпсіз елгенше осында тұрақтайды. Тайфуннан су деңгейі көтеріліп, бірқатар қала көшелерін шайып кетті. Нөсер жауын елді әбігерге салды. Кемелер жағаға шығарылып, 50 мыңнан астам балықшы қауіпсіз жерге жеткізілді. Хайкоуға қатынайтын жүрдек пойыздар тоқтап қалды. Қаладағы бірнеше порт жұмысын тоқтатты. Су қоймалары күндіз түні бақылана бастады. Мониторингке сәйкес Трами елдің батысына қарай жылжиды. Қазір тайфун Хайнань мен Сиша аралдарының ортасында айналып соғып тұр. Алдағы күндері екпіні арта түседі. Аймақта қауіптің ең жоғары қызыл деңгейі жарияланды. Байланыс үзіліп, жарық ажыратылды. Қазір табиғи апаттан келген шығын көлемін есептеу шаралары ішінара басталды. Руслан Бақытбекұлы, Мадияр Ерсайын, 24 KZ, Қытай Халық Республикасынан. Кейінгі 20 жылда атмосферадағы парниктік газ концентрациясы адамзат тарихында болмаған деңгейге жетті. Біріккен Ұлттар Ұйымының ауа райын бақылау мекемесі жуырда осындай дерекпен бөлісті. Мамандардың айтуынша, былтыр көмір қышқыл газының шығарындылары рекордтық деңгейге жеткен. Мұндай көрсеткіш соңғы рет 3 миллион жыл бұрын болған көрінеді. Жағдайдың күрт нашарлауына әлем елдерінде жиілеп кеткен орман өрттері себеп болуы мүмкін дейді аталған ұйым өкілдері. Айта кетейік, қазір ауадағы CO2 концентрациясы индустриалды дәуірге дейінгі көрсеткіштен 51%-ға жоғары. Ал метан көлемі 1750 жылдан бері 165%-ға артқан. Жыл санап, елге келетін туристер саны артуда. Ресми статистикаға сүйенсек, қаңтар маусым айларында 3,5 миллион шетелдік Қазақстанға табан тіреген. Бұл былтырғы көрсеткіштен едәуір жоғары. Дегенмен саладағы түйткілді мәселелер әлі де бар. Отандық туризмнің жай-күйін әріптесім Серік Селеубайұлы зерттеді. Қазақстанға келетін туристер негізінен ТМД елдерінің еншісінде. Одан кейін орында Қытай, Үндістан, АҚШ сынды елдер тұр. Соңғы жылдар Ұлыбританиялық туристерді жиі бой көрсете бастаған. Жауапты министрлік өкілі бұған елімізді таныту мақсатында жасалып жатқан жұмыстар себеп екенін айтады. Қазақстан тұрақты негізде жыл сайын ең ірі туристік көрмелерге қатысады. Атап айтсам, ол ITB Берлин, Қытайда өтетін Котом халықаралық туристік көрмесі және Абу-Дабиде өтетін ATM Дубай көрмесіне тұрақты түрде Қазақстан өзінің ұлттық стендін әзірлеп, барлық туроператорларды апарып, сол жерде Қазақстанның туристік әлеуетін басқа шетелдіктерге көрсетеді. Сыртқы істер министрлігінің дерегі бойынша бүгінде Қазақстан мен 81 ел арасында визасыз режим орнаған, сондай-ақ 6 мемлекетпен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Одан бөлек 33 елмен әуе байланысы тұрақты. Бұл тізім жақында тағы да толығуы мүмкін. Наурыз айында Қазақстан және Кипр үкіметтері арнайы меморандумға қол қойды.
Biz жергілікті тур операторларымен байланыс орнатуға келдік. Себебі көктемде Алматыдан Ларнакаға алғашқы рейс қатынай бастайды. Жыл соңына дейін Астанада елшілік ашылуы керек. Ол қазақстандықтарға туристік виза рәсімдейді. Яғни екі ел азаматтары үшін өзара қатынау оңай болады деген сөз. Биыл елде аптасына 30 рет 14 бағыт бойынша тұрақты рейстер ашылған. Қазақстанның ұшу географиясын кеңейту бағытындағы жұмыстар келесі жылда жалғаса бермек. Серік Селубайұлы, Ақсат Қарақойшиев, 24 кезет. Тақырыпты жалғастырсақ, Қазақстан 2025 жылы саяхаттауға арналған үздік елдер тізіміне енді. Яғни көне салт-дәстүр мен заманауи бағыт тоғысқан ел ретінде сипатталған. Туризм тақырыбын зерттеген әріптесім Серік Селеубайұлы қазір студияда. Серік, кешір. Сонымен мына өзіңіз айтып өткен мына тізім туралы да. Бұл тізімді кім жасады? Жалпы бұл қандай тізім, не тізім? Бұл Lonely Planet деген басылымның жасайтын тізімі, ол жыл сайын жасалады, 15-ші жылы жасалып отыр. Best in Travel 2025 деп аталады. Рейтинг жыл сайын саяхатшылар мен туризм саласындағы мамандардың пікірін ескере отырып түзіледі. Бұған дейін әлемге танымал өзге туристік басылымдарда Қазақстанның әлеуетін жоғары бағалаған еді. Мәселен, Condé Nast Traveler және Wanderlust басылымдары елімізді 2024 жылғы саяхаттауға арналған әлемдегі үздік өңірлердің тізіміне енгізген болатын. Сондай-ақ Алматы қаласы The New York Times нұсқасы бойынша 52 үздік туристік бағыттың қатарына кірді. Бірақ туристер ағыны толастамау үшін тұмса табиғатпен қатар қонақтарға көрсетілетін қызмет сапасы да инфрақұрылымда маңызды дейді саяхатшы Базарбек Қамысбаев. Шығыста Қатонқарағайды айтатын болсақ, ол жақында әлемдегі 100 green destination дейді, яғни экологиялық таза табиғат сақталған жерлердің қатарына кірді. Мысалы, соны көру үшін бізге алыс жақын шетелден туристер көптеп келуі мүмкін, бірақ өкінішке қарай бізде туристік инфрақұрылым ол жерлерге бару жол жағдайы өте нашар деп айтуға болады. Мысалы, Қатонқарағайға барғысы келген бір адам келесіде ол жерге қайтадан бармай қалуы да мүмкін, жаңағыдай жолдың сапасын көріп. Алайда көбіне отандастарымыз саяхаттауға шетелдерді таңдап жатады. Мәселен, қазақстандықтар арасында Вьетнам, Египет, Біріккен Араб Әмірліктері мен Түркияға апаратын турлар сұранысқа ие. Мамандар бұған Қазақстанда жағажай туризмінің ақсап тұрғаны себеп екенін айтады. Сонымен қатар елдегі демалыстың қымбаттығы да жасырын емес. Қонақ үйлер арасында бәсекенің жоқтығы мен туристік аймаққа апаратын жолдардың сапасыздығы бағаны аспандатып жіберген. Былтырдан бері е-қонақ жүйесі белсенді жұмыс істеп тұр. Тур операторлар субсидия беру механизмдерін осы жүйе арқылы цифрландыру керек деп санайды. Өйткені бұл бағдарлама турист шекарадан қашан өткеніне дейін дәл көрсетеді. Осылайша барлық құжат айналымын автоматтандырып, ашықтық орнатуға болады. Мемлекеттік қолдау баршаға бірдей берілсе, бәсеке артып, бағалар төмендейді. Енді еліміздегі туристер көп баратын орындарға тоқталсақ, ұлттық статистика бюросының деректеріне сәйкес, биылғы қаңтар-маусым айларындағы ең танымал туристік орын Алматы тау кластері. Бұнда барлығы 1,2 миллион турист, оның ішінде 305 мың шетел азаматы келген. Екінші орында Маңғыстау курорттық аймағы тұр. Мұнайлы өңірде 185 мың турист тамашалаған, үздік үштікті 144 мың қонақ күткен Бурабай түйіндейді. Үздіктер қатарында Түркістан, Алтай, Балқаш, Баянауыл, Бұқтырма мен Сарыағаш шипажайы да бар. Бірінші және 13-ші қыркүйек аралығында елімізге 500 000-ға жуық турист келген болады, тіркелді келгені. Оның ішінде ең көп келген елдер ол Қытай, Үндістан және Америка және Европа елдерінен келген туристер болып тіркелген. Осы дүниежүзілік көшпенділер ойыны бізге өте жақсы тиімді жарнама болып табылды. Себебі ойын барысында бізге көптеген бақ өкілдері, шетелдік журналист, блогерлер, инфлюенслер келіп біздің елімізді бүкіл әлемдік нарыққа танытты. Өткен айда елімізге 597 мың турист келген, оның 68 мыңы Астана және Алматы халықаралық әуежайлар арқылы, қалғаны автор және теміржол көлігімен жетті. Бұған елордада өткен дүниежүзілік көшпенділер ойындары мен танымал әнші Димаш Құдайбергеннің концерті себеп. Арман Балтабайұлы, менің бүгінгі жолым осымен тәмам, сөз кезегі өзіңізде. Серік Шолуыңызға рахмет. Біз ішкі туризмді, жалпы туризм тақырыбын одан әрі жалғастырамыз.
Ya bizden kazır Zoom arkılı tikeli baylanışqa şıgıp oturgan bizden konağımız Turizm jäne Sport Ministerliginin Turizm Industriyası Komiteti Monitoring jäne Memleket Sarapşısı Saniye Bayağan hanım. Saniye hanım, keş şarap, bizde jaksı estip körüp otursız ba? Ya. Жақсы, рахмет. Саня ханым, алғашқы сұрақ, мына мемлекет тарапынан еліміздің ішкі туризмін дамытуға қазір қандай шаралар қолға алынып жатыр? Жалпы өз кезегінде елімізде туризм дамып жатыр. Сонда қазақстандықтар үшін Қазақстан бойынша отбасылық саяхатқа кетсіз-көрсіз мемлекеттік қолдау шарасы әзірленді. Осы бағдарламаның арқасында мемлекет Қазақстан бойынша туристік пакет құрамында мемлекет толмаған жолаушылар үшін авиа билеттерінің құнын субсидиялайды. Бұл шара ата-аналарға кәмелетке толмаған балалар мен ішкі демалыста шу үшін төлем жасамауға мүмкіндік береді. Сонымен қатар туристік курорттық орындарда инфрақұрылым дамып жатыр. Сонымен қатар мемлекет тарапынан мемлекеттік қолдау шаралар әзірленіп жатыр. Негізінен ішкі туризмді дамытуға қазір еліміздің қай өңірлері атсалысып жатыр? Жергілікті әкімшіліктермен, қай әкімшіліктермен жұмыс істеп жатсыздар тығыз? Жергілікті әкімшіліктермен әсіресе ол Ақтау, Алакөл, Балқаш, Бурабай және Алматы өкілдері. Алматыдағы. Алматы қаласы ма, Алматы облысы ма? Алматы қаласы және Алматы облысы бойынша. Өйткені соңғы жылдарда Алматы қаласы көп туристерді кісібе привлекает. Жақсы, енді осының алдындағы біздің бейне материалымызда айтып өткеніміздей, елімізге қазір көптеген шетелдік туристер келіп жатыр. Олар біздің елге не үшін келеді? Олармен сөйлесіп көрдіңіздер ме? Жалпы өздеріңіздің бір статистика бар ма? Жүргізесіздер ме? Сауалнаманы. Сөйлесіп көрген жоқпыз, бірақ үнемі туристік субъектілер шетелдік туристермен сұхбат жүргізеді. Көбінесе шетелдік туристерді біздің өңірлерімізде тау туризмі, Менің түсінгенім шетелдіктерді біздің табиғат қызықтырып отыр ғой. Табиғат қызықтырады, сосын гастротуризм бізде қызықтырады. Жалпы статистика бойынша осы соңғы жылдары бізге Ресейден, Өзбекстаннан, Қырғызстаннан және басқа көрші елдерден туристер көп келеді. Жақсы, ал өзіміздің қазақстандықтар жалпы ішкі туризмді дамытуға қаншалықты үлес қосып жатыр? Қазақстандықтар қай жерге баруды жөн көреді өздеріне? Мысалы, қазақстандықтар демалыс кезінде жағажай туризмін жиі таңдайды. Егер шетелдік курорттарды алсақ, ол Ақтау, Алакөл, Балқаш, Бурабай сияқты курорттармен салыстырсақ, онда олардың туристік маусымның ұзақтығында басты артықшылығы бар. Шетелдік курорттарда маусым орта есеппен 8 айға созылады, қонақ үйлердің 95-100% толтырылады. Ал қалған айларда бұл көрсеткіш 50% асады. Сонымен қатар біздің туристер жалпы жазғы уақытта жағажай туризмін жиі таңдайды. Оның ішінде ол Ақтау, Алакөл, Балқаш, Бурабай және Қапшағай өңірлері жерлері. Сәния ханым, бізбен тікелей эфирға байланысып, өзіңіздің пікіріңізді білдіргеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ал біздің хабарымыз одан. Тікелей эфирде Prime Time, біз хабарымызды одан әрі жалғастырайық. Қазақ газ өңдеу зауыты Маңғыстау облысына тәуліктік сұйық отын бөлу жүктемесін 150 тоннаға дейін ұлғайтты. Бұл туралы елдің энергетика министрлігі хабарлады. Соңғы тәулікте автогаз құю бекеттерінде көлік кезегі көбейген болатын.
Мамандар жағдайда Атыраудағы мұнай өңдейтін кәсіпорында өткен айдан бері жоспарлы жөндеу жұмыстарының жасалуымен байланыстырады. Қазір аймақта әр 10 көліктің 8-і газбен жүреді. Сұйытылған отынға ай сайынғы сұраныс 18 мың тоннаны құрайды. Соның 16 мың тоннасын жаңа өзендегі зауыт өндіреді. Қалғаны көрші өңірден тасымалданады. Бұл мәселе облыс әкімдігі бақылауында. Бұл күнделікті бізде сұйытылған мұнай газды тасымалдау, сонымен жаңағы заправкалардағы кезектілікті монитор жасап отырмыз. Жағдай қазақстанда бір қалыпты. Солтүстік Қазақстан облысында да автогаз тапшы. Қазір өңірдегі жанармай құю бекеттерінде көгілдір отын талонмен ғана сатылады. Кей жерлерде ол да жоқ. Мәселе қашан шешіледі? Оны жергілікті билік өкілдерінен аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы сұрап білген еді. Солтүстік Қазақстан облысында көлігін көгілдір отынмен оталдыратын жүргізушілер көшелерді кезіп бекеттерді жағалап жүр. Өңірде газ қат. Солтүстік Қазақстан облысында 100-ден аса газ құю станциясы жұмыс істейді. Қазір қайда барсаң да осындай көрініс, көгілдір отын талонмен ғана сатылады. Жүргізушілердің айтуынша, қазір талонды да табу қиын, сондықтан бәрі қайтадан бензинге ауысты. Бірақ оның өзінде кей жерлерде ақшаға құя алмайсың. Газ уже үшінші апта жоқ. Кей жерде болады, кей жерде жоқ. Бензинмен жүрміз. Бензиндер де уже паталоннан болып отыр. Мен кеше екі заправкаға соқтым. Тоже паталоннан бензин. Бағаны көтерейін деп тұрған шығар. Солай деп ойлаймын өзім ойым мен. Мамандар көгілдір отынның тапшылығын жылыту маусымы және орақ науқанымен байланыстырып отыр. Биыл ылғалды бидайды кептіру үшін элеваторларға көп газ кетті дейді олар. Оның үстіне Ақтөбедегі мұнай өңдеу зауыты жөндеуге жабылып қалған. Сондықтан жергілікті билік өкілдері тиісті министрлікке хат жолдады. Направлена заявка Министерства энергетики. Облыс аумағында 17 газбен жабдықтаушы ұйым көгілдір отын сатумен айналысады. Бүгінде 503,5 тонна қорымыз бар. Шамамен 1300 тонна газ жолда келе жатыр. Осы аптаның ішінде газ станцияға келе бастайды және газбен жабдықтаушы ұйымдар газды жөнелтеді. Солтүстік Қазақстан облысында айына 6000 тонна газ жағылады, ал баллонмен сатылатын көгілдір отынға тапшылық жоқ. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Қуаныш Қазбеков, Петропавл, 24 KZ. Алматыда есірткі жарнамасы бар парақша таратқандар ұсталды. Қос күдікті жалақы көлемі 50 мың рубльден басталады және еркін жұмыс кестесі ұсынылады деген хабарландыруды қаланың әр бұрышына жабыстырып жүрген кезінде қолға түсті. 300-ден астам парақшада арнайы QR код бейнеленген, оған өткен кезде есірткі құралдарын сату жөніндегі Telegram арнасының сілтемесі шыққан. Бұл туралы еліміздің бас прокуратурасы хабарлады. Қазір сотқа дейінгі тергеу тексеру жұмыстары басталды. Күдіктілердің кінәсі расталса, Қылмыстық кодекстің 299-шы бабының бірінші тармағы бойынша 6 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Елімізде құқық бұзушылықтардың басым бөлігі Алматы, Астана қалалары мен Қарағанды, Алматы, Абай облыстарында жасалған. Мамандар осылай дейді. Мәселен, құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында 1260 қылмыс тіркелген. Оның 65-68% ізін суытпай ашылыпты. Іздеуде жүрген 184 қылмыскер ұсталған. Сондай-ақ 29 мың әкімшілік құқық бұзушылық тіркелді. Оның 900-і солтүстік Қазақстанда анықталған. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы 90 сайын ұйымдастырылады. Азаматтардың жаппай жиналу орындарды зонымен қатар жедел басқару орталығының бейнекамераларының көмегімен бақылау күшейтіледі. Ішкі істер органдарында есепте тұрған тұлғалар тексеріледі. Жол қозғалысында қадағалау күшейтіледі. Қараусыз қалған ғимараттар, саяжай аймақтар тексерілуде. Сонымен қатар әкімшілік құқық бұзушылықтардың мен қылмыстарды болдырмау бойынша барлық қажетті шаралар қабылданады. Ақмола облысының Зеренді ауылында белгісіз біреулер екінші дүниежүзілік соғыс ардагерлеріне арналған ескерткішті бүлдіріп кеткен. Әлеуметтік желіге жарияланған әуесқой бейне жазбада гранит қасбетінің сынғаны және дөрекі сөздер жазылғаны байқалады. Жергілікті тұрғындар кінәлілерді жазалауды талап етіп отыр. Облыстық полиция департаменті бұл іс бойынша сот алды тергеу жұмыстарын бастап кетті.
Қарағандыдағы Костенко шахтасындағы апаттан кейін бір жыл өтті. Бүгін қаза тапқан 46 кеншіні туыстары мен әріптестері еске алып ескерткішке гүл шоғын қойды. Қазір бұл шахтада 1300-ге жуық кенші еңбек етеді. Қосымша жұмысшылар қабылданып жатыр. Кеніштің жұмысы толық қалпына келтіріліп, апат болған лава оқшауланды. Жаңа инвестор қауіпсіздік мәселесіне қомақты қаражат бөлді. Биылдан бастап жер астындағы жұмысшыларды бақылау үшін позициялау жүйесі іске қосылды. Алдын ала метаннан тазартудың тың технологиясы енгізілді, дейді бас инженердің міндетін атқарушы Андрей Бойко. Коллектив шахты восстановил. Шахтаны қалпына келтіру жұмыстары толық аяқталды. Көмір өндіру үздіксіз жүріп жатыр. Жылды жоспар кестеге сай орындалып жатыр. Дегенмен өндірістегі қауіпсіздік басты назарда. Ал волонтерлер асыл тұқымды иттерді құтқаруға кірісті. Хатико фильмінен соң Қазақстанда Жапонның Акита Ину және Сиба Ину тұқымына жататын ит асырайтындар көбейген. Бірақ олар жеткілікті көңіл бөліп дұрыс бақпайды. Оған қоса жағдайда заңсыз ит сататындар қиындатып жіберген. Олардың мақсаты ақша табу ғана. Сатып жібергеннен кейін ит қалай бағылып жатқанына алаңдамайды. Еріктілер осылай деп дабыл қағып отыр. Шиба Хелп волонтерлық ұйымы иесіз қалған иттерді тауып, арнай орындарға өткізет емдейді. Вакцинамен чип салады. 4 жылдың ішінде 75 итті жаңа қожайындарына берген. Волонтерлер алдымен ит асырап алушылармен сауалнама жүргізеді. Бейне қоңырау арқылы тұрғын үй жағдайын көргеннен кейін ғана итті бағуға береді. Настоящий заводчик. Сату үшін бағатындар итке дұрыстап қарамайды. Оларға көбейтіп ақша тапса болды. Азанға береміз деп хабарландыру беріп елді қызықтырады. Олар үшін бұл кәсіп. Бірақ шындап келгенде асыл тұқымды иттер 30-40 мың, қала берді 50 мың теңге тұрмайды. Кейбір тұрғындар бағасы арзан деп алады, бірақ ары қарай қарағысы келмей далаға тастап кетеді. Итталарда жауапкершілікті сезіну керек деп ойлаймын. Павлодар облысында мемлекеттік қызметшілер жетіспейді. Маман тапшылығы тұрғын үй коммуналдық шаруашылығында, құрылыс пен сәулет және жер қатынастары бөлімдерінде байқалады. Кейбір лауазымды орындардың бір жыл және оданда көп уақыт бос тұрған анықталған. Жалпы бұл сала бойынша 4083 штат бар. Бүгінгі таңда 3700-ге тарта қызметкер еңбек етіп жатыр. Оның 63%-ын жергілікті атқарушы органдардың өкілдері құрайды. Мемлекеттік қызмет істер агенттігі Павлодар облысы бойынша департаментінің басшысы Асхат Ескендіровтың айтуынша, мемлекеттік аппараттағы штаттардың 10%-тен астамы бос. Мұндай статистика соңғы 3 жылда тұрақты сақталып отыр. Қазіргі таңда мемлекеттік қызметшілердің орташа жасы Павлодар облысында 41.8, жұмыс өтілі бойынша, яғни орташа еңбек өтілі 12.8 жыл құрайды. Яғни 390 қорытындысы бойынша мемлекеттік органдардың да бос орындар саны 424 бірлікті, немесе 10.4%-ді құрайды. Жастар арасындағы жұмыссыздық пен экстремизм мәселесі Алматыда өтіп жатқан халықаралық форумда талқыланды. Қазақстандағы Біріккен Ұлттар Ұйымы даму бағдарламасы ұйымдастырған іс-шараға Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан, Түркменстан мен Тәжікстанның жастар ұйымдары өкілдері мен сала мамандары қатысты. Жастарды теріс діни ағымнан сақтау үшін саналы тәрбие мен сапалы білім беру маңызды. Ол үшін сауаттандыру ісін белсенді жүргізіп, жастар орталықтарын дамыту керек, дейді мамандар. Бұл бағытта Қазақстанның тәжірибесі бар. Мысалы, Мансап Компас атты жаңа платформаны қолданушылар мамандық бойынша жұмыс таңдай алады. Талапта жастарға өз бойындағы қарым-қабілетті дамытуға мүмкіндік көп. Стартап жобаларды іске асыруға, кәсіпкерлікпен айналысуға, креативті индустрияға ден қоюға болады. Осы форумда қоғамдағы өзекті мәселелерді талқылап қана қоймай, тәжірибе алмасып, ұсыныстарды қарастырамыз. Бүгін халықаралық анимация күні. Кішкентай көрермендерін таң тамаша ететін етіп жүрген отандық анимацияның жағдайы қалай? Мультипликациялық фильмдер қалай дайындалады? Бұл жайында келесі сюжетте тілші баяндасын. Бұл толық
толық метражды отандық анимациялық өнім жасап жатқан мамандар 90 минуттық жобаны мамырда бастаған, келер жылғы мамырға дейін бітірмекші. Алайда мұндай өнім шығаруға бұл уақыт жеткіліксіз, себебі анимациялық жоба жасау көп уақыт пен қаржыны қажет етеді. Фильм керемет шықсын, жаңағы Disney-дік сияқты әлемдік деңгейде шықсын дейтін болсақ, бір кейіпкерге біз бір ай отыруымыз керек негізі. Бір ай отырып сүйегін салу керек. Оның әрбір эмоциясын, жаңа қасының көтерілген максималды биіктігі, түскені, ашқан, жұмғаны деген сияқтыдан санап отырып, бүкілін қойып шығу керек біз. Оған кемінде бір ай кетеді. Елде осындай анимациялық жобалар жасап жүрген 40-тан астам студия бар. Барлығы түрлі бағытта жұмыс істейді. Олардың ішінде әлемдік нарыққа шығып, жүлде алып жатқандары жетерлік. Қазақтың тұңғыш анимациялық фильмі 1967 жыл Қарлығаштың құйрығы неге айыра мен Қайдар атамыздың жұмысы шықты ғой, содан бері 50 жылдан асып кетті, негізі де бар. Ал соңғы кезде жастар, әсіресе жас режиссерлар көптеген анимациялық фильмдер жасады, олар халықаралық әлемдік кинофестивальдарда да жүлде алып жатыр, әлемдік нарыққа шығып. Сосын көптеген анимациялық киностудиялар шетелдерден, АқШ-тан, Катардан, Еуропадан, Қытайдан заказдар алып орындап жатыр. Міне бұның өзі Қазақстандағы анимациялық киноның қарқынды дамып келе жатқанының белгісі. Сонымен бірге мемлекет жағынан да қолдаулар сезіліп жатыр. Мемлекет тарапынан жыл сайын қысқа метражды жобалар шығару мен осы саладағы білікті мамандар даярлауға қаржы бөлінеді. Ашық байқаулар ұйымдастырылып, шығармашылықты шыңдауға мүмкіндік беріледі. Алайда біздегі білікті мамандар мүмкіндігі әлдеқайда жоғары деңгейдегі қолдауды қажет етеді дейді анимациялық киностудиялар қауымдастығының басшысы Жәнібек Нұрбекұлы. Мөлдір Молдағали, Марат Диханбай, 24 KZ. Жазушы, публицист, аудармашы Герольд Бельгердің 90 жылдық мерейтойына орай Алматыда студенттер арасында 9 құмалақтан ашық турнир өтті. Жарысқа 70-ке тарта студент қатысып бақ сынады. Мәдени құндылықтар ұлттың басын біріктіреді дейді шара ұйымдастырушылары. 9 құмалақ турнирінің ұлты неміс болса да қазақты жанымен сүйген Герольд Карлұлының мерейтойына орайластыруы сондықтан. Айта кетейік, жазушының мерейтойы қарсаңында жарияланбаған шығармалары кітап болып жарық көрді. Сондай-ақ пошта маркасы айналымға шықты. Ал бүгін неміс театры Герольд Бельгердің «Кішкентай патша» шығармасын сахналайды. Құрметті көрермен қауым, дүйсенбі күні студиямызға келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Біз өздеріңізбен қоштасамыз. Келесі кездескенше еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын.